Біздің бүгінгі кездесуіміз көп балалы ана Сағынбекова Назира Жайлаубайқызымен сұхбат алмасу. Қазақ халқының дәстүрлі тәлім-тәрбие беру жүйесінде жас кезінен бастап баланы еңбекке, белгілі бір кәсіпке баулыған. Жалқау, еріншек, жатып жер, арам тамақ болма, еңбек ет, ата-анаңа қолғанат бол дегенді баланың санасына құйып, балаларымызды дүниеге әкеліп, бағып, қағып, өте тәрбиелі, білімді бүлдіршіндерді өсіріп отырған анасыз. Қош келдіңіз деймін. Қош келдік. Адамның бақыты еңбекте деп бекер айтпаған. Балаларыңыздың тәрбиесіне қандай мән бересіз? Сол жайлы айтып отырсаңыз. Жақсы, өте орынды сұрақ. Балалар өз бойымнан ата-анасының бар болмысын көрсетсе, керісінше ата-аналар да өмірінің жалғасын балаларын көргісі келетіні анық. Бұл жерде отағасы екеуміз балаларымызды жатып шерікке емес, өз анау мал жанымызға, қора-қопсымызға, өзімізбен бірге таңертең ерте тұрғызып, көп ұйықтатпай, баланы жалқаулыққа итермей, еңбек сүйгіштікке тәрбиелеп атқан жайымыз бар. Ал енді бос уақыттарында балалардың өзі құқылы ойынға, кітап оқуға, тағы да достармен араласуға, оған да біз шектеу қоймаймыз, оған да балаларымыз уақыт табады, жақсы тәрбие беріп жатырмыз деп ойлаймыз, отағасы екеуміз. Шынында да адам өз қадірін, құрметін сол адал еңбек арқылы алады. Ата-аналар балаларын жастайынан ақ еңбек етуге қандай қиыншылықтар болса да төзіп, оны жеңуге үйретіп келген. Олар бірер жұмыс істегенде перзенттерін жанына алып, олар ығыр болып кетпейтіндей дәрежеде жайлап түсіндіріп, үйретіп отырса, балаларды жұмысты тындырымды істеуге қалыптастырған. Әрине, бұл жерде бір айта кететін жайымыз бар. Қазір баламыздың үлкені алды 21-де. Жастайынан жақсылап тәрбиелеп, еңбек сүйгіштікке баулығаннан кейін, қазір балаларымыз жақсы жерде қызмет етіп жатыр. Еңбек етсен ерінбей, қарны тояды, қарның тілінбей дегендей, сол кішкентай кезіміздегі өзіміздің өсіріп, кәдімгідей неткен еңбегімізді қазір көріп жатырмыз. Кейбір ата-аналар өз перзенттерін шектен тыс еркелетіп, баланың бетінен қақпай, көңіліне қарап тәрбиелейді. Немесе отбасындағы өнегелі тәрбие мөлшеріне немқұрайымдылықпен қарайды. Ал мұндай көріністе баланың бойында кері